Ал жер сілкінісінен қатты зардап шеккен Түркиядағы Искендерун қаласында балалардың үздіксіз білім алуы үшін әлемдегі ең үлкен кемелердің бірі орта мектепке айналдырылды. Ерекше мектеп туралы Түркиядағы тілшіміз Айдос Әшімұлының материалында. Біз тұрған сынып жай сынып емес. Бұл әлемдегі ең үлкен жүзетін мектептің сыныбы. Бұл кеме мектеп Түркияның Искендерун қаласында орналасқан. Жер сілкінісінен кейін бұл қалада көптеген мектептер қирап немесе оқуға жарамсыз күйге түскен сондықтан да қала билігі оқушыларды далада қалдырмай әлемдегі ең үлкен жүк тасушы кемелердің бірін мектепке айналдырды. Қазір бұл жерде 500 бала білім алып жатыр. Қазір каникул мезгілі болғандықтан мектепте оқушылар жоқ, ал кеменің ішінде мектепке қажетті барлығы бар. Бұл жерде жақын маңдағы ауылдардан келетін балалардың жатуына да мүмкіндік жасалған. Бұл кеме негізінде Англия мен Ирландия арасындағы жүретін кеме болған. Біздің компания жер сілкінісінен кейін осы кемені сатып алып, бір ай ішінде оны мектепке лайықтап жасап шықты. Бұл жерде мектепке қажетті барлық нәрсе бар. Интерактивті тақталар, кітапхана, спортзал сияқты балаға керектің бәрін жасадық. Кеменің орталық палубасы асхана, кинотеатр және оқушылардың сабақтан тыс уақытта демалатын орын ретінде қайта жарақталыпты. Бұл жерде жату да, білім алу да тегін. Бұл программалардың дұшында балалар кәдімгі мектептегідей білім алады, емтихандар тапсырады. Яғни кеменің ішіндеміз демесек, барлығы қарапайым мектептегідей. Таңертең келіп, түске дейін оқып, үйлеріне қайтады. Бұдан бөлек біз жер сілкінісі кезінде ата-анасынан, жақындарынан айырылған балаларға күн сайын психологиялық көмек те көрсетеміз. Мектеп кеме Қара теңіздің Искендерун қаласындағы жағалауда тұр. Ашық теңізге шықпайды, тек осы жағалауда ғана тұрады. Балалардың контейнер қалашықта емес, осындай әдемі мектеп кемеде оқып жатқандарына ата-аналары да, мұғалімдері де қуанышты. Айдос Әшімұлы, Қазақстан ұлттық арнасы, Түркия, Искендерун.